Исенмисіз, сіз татарлар топшыруын қарайсыз. Халқыбызның өткені, бүгінгісі, келешеге бұлардың барысы да біздің топшыруда. Бүгін біздің программада. Татар рухы газетасына 10 йыл. Бик іштәлікле газет. Анда алдыңғы кішілер білен танышалар, алдыңғы фикірлер алышу, тарих мәселесі бик зур дәрежеде алып барыла. Олар донлықлы сәудегерлер нәсіл дәуімшылары. Ата бабабыз земледелие, скотоводство, анда анан тұтынғаннар торговля. Илхам Валиевқа 60. Ерінте Самин Семенович Мальцевті айткен, жерін нық яратыра керек деген, жерін яратмесен екен, жерге бермесен екен, ол сеңа бірнесе де бермейшек деген. Бұрынғы бұлғар шағаршеге нинди сырлер соқлый. Бұл қабірлері қорап, андағы көмілгендерінің социал халетін де біліп бұла. Тош көтеру бүтін кішінен келмеген. Татар рухы. Магнитогорск шәһәренең милли мәдәни мөхтәриятының газетасы нәқ менә шулай атала. Аңа быйыл 10 йыл тулды. Төсле 8 битле булып чыккан басма жерле татарлар тормышын гына яктыртмый. Татарстанда һәм илнең башка төбәкләрендәге милләттәшләребезгә кагылышлы вакыйгалар турында да сөйли. Милләттәшләребез әлеге газетаны бик яратып укый. Босмаға қадар әзірлік ішләрі бара. Газетіні керекле дәрежеге кетерер үшін бірнеше тапқыр сынаулар өткәреге керек. Бірнеше тапқыр техник текшері өткеннен соң, босмахана газетіні оқушылар қолында болырға тиешілі сифатта шығара башлады. Хәммін ауыл татар рухы газетасы. Милләт тормышының нинди вақиғалары белән қуандырыр яңа саны. Нинди яңылықлар турында белер, нинди файдалы кеңешләр алар, ақыллы фикергә килер аны оқушылар. 10 мыңдан әлә шыққан татар рухы оқушылар қолына китергә әзер. Рафаэль Мөхәммәтшин басмахана бояуы аңқыған газетіне ойышмалар бойынша тиз генә таратып шыға. Всегда интересно получить и всегда присутствует эффект неожиданности. И вот самый, конечно, последний вклад – это тюркский народ, это вообще феноменально. Рафаэль Мөхәммәтшин газетіне таратып қына қолмай, өзі де конкурсларға сәфірләрі турында қысқаша мәқәлелер яза. Есть это желание писать, выливать что-то на бумагу. Ну, поэтому работаем, пишем. Газетке мәқәләләрне мәхсус хәбәршеләр түгел. Оқытушылар, энергетиклар, тарихшылар, эшқуарлар, мәдәниәт хезмәткәрләре яза. Татар рухы, ижади, ә иң мөһиме битараф булмаған кешеләрне берләштергән. Когда произошло какое-то событие, а про него ничего не написали, не рассказали, не сняли, значит, этого события нет. Его не было, получается. И поэтому я вот лично рада тому, что я вот где-то причастна к этим делам, так или иначе, потому что заметки отправляю в газету «Татар», делаю какие-то фоторепортажи. Моңа қадар Магнитогорскида «Татар» газетасы А4 форматындағы битлерді. Бірнеше юздана тираж біленгіне принтерді басылған еді. Татар рухы деген шындай өзіміздің газетіні Равиль шындай дәрежеге көтерді. Бик іштәлікле газет. Анда алдыңғы кішілер білен танышалар, алдыңғы фикірлер алышу, тарих мәселесі бик зур дәрежеде алып барыла. Аны ұйлап кына тапқан кухняда деген тарихты кел бұ. Бұ біздің тіпілі укымышлы ғалимнер шығышы арқылы біліше, таныштырабыз біз. Ну, вообще необычное, тем более мы же даже не областной город, а появление такого вот средства массовой информации, это очень сильное. Там нет пустых материалов, а тематически строго соответствует. Газета – это все-таки творчество коллективное. Вот. И кроме главного редактора есть масса людей, которые значит, вот делают газету. Да? Это прежде всего и корреспонденты, коллектив дружный. Все люди где-то работают, естественно, поскольку я говорил, что газета – это прежде всего наша миссия, это вот как бы коллективное творчество. Оқушыларының барлық мәғлүмәтті ихтияжларын қанағатләндірген бұ газетіні күтіп алушылар көп. Дисте ел дауымында 10 мүнлік тираж білен басылған газет қойнар ош көбік торала. Татар рухы газетасының интернет шырында оқушыларының мәхәбәтін яулауының сірі халық үшін кереклі һәм қызықлы болған мәқәләләр бастыруда, халық білен тығыз ілімтәді ішләуді.
такому проекту не грозит вот эти вот прогнозы, которые говорят о том, что вот газеты умирают, газеты уходят, все уходит в электронный вариант. Это да, но поскольку это проект некоммерческий, это такой проект как бы такой народный. Татарстанда басылған «Біз бірге» қошымтасы білен 8 бетлі болып 2 тілді шыққан бұл газет жерлі татарлар тұрмышыңына йоқтыртмай. Тарихи ватаныбызды, һәм илінің башқа түбәкләрінде яшауші милләттәшләрі біз тұрмышына қуағылышлы уақиғалар білен де тоныштыра. Гүлдәр Хафизова, татарлар, Магнитогорск. Пенза өлкәсе буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Милләттәшләребез читтә яшәп тә туган телне, ғұрыф-ғәдәтләрне кадерләп саклый. Пенза өлкәсендә ондай матур татар гаиләләре бик күп. Шуларның берсе Рауил әфәнде һәм Наилә ханым Дәүләтгилдиевләр. Донлыклы сәүдәгәрләр нәселен дәвам итүчеләр бүген дә эшмәкәрлек белән шөгыльләнә, милли шаралар оештырырга ярдәм итә. Толыраҡ хәбәрчебез Ләсән Хаҗиева видео язмасында. Пенза күперләр шәһәре. Менә бу Сура елгасы, ә менә бу күпер элек-электән татар күпере исемен йөрткән, чөнки бирдә бик күпләп татар гаиләләре яшәгән. Кайшандыр гөрләп торган татар бистәсе. Бирдә данлыклы мырзалар, имамнар, сәүдәгәрләр яшәгән, 2 гасырдан артык тарихы булган мәчет һәм элекке татарларның утарлары сакланган. Рауил әфәнде Дәүләтгилдиев та данлыклы сәүдәгәрләр нәселеннән. Дәүләт Гилдиев фамилиясы бар Казанда, Кремльде да. Ата бабабыз земледелие, скотоводство. Анан тутынганнар торговля. Даже Алашалада ерек болгонар Астраханга сатылган. 2 кыз, 4 ынык, йорт тулы кызлар. Ә кызлар булган җирдә милли ашлар исе. Әрәмешләре Казанныкыннан айырылама. Казанныкыннан белмим инде, Казанда мин күргәнем юк, ничек ясыйлар. Но бездә Пензенская область вот шул формага ясыйлар. Бибесе бу әле минеке ачылды тегеле чечеле ясам. Каймак салам, этот каты кефирга, каймак, май азгына, сода, тыз. Ну, тәмле була булай. Да. Ат итеннән. Күбесе ат итеннән. Халял, татар суйганнан обязательно ясыйбыз. Эремчек ичле, ничек курт мәтле инде. Вот, эремчек ичле, творог ичле ясыйбыз. Тоже бик тәмле яратып ашыйлар. Вот. Тагын инде яраткан менә татар ризыгларын пешерәсез. Манты, манты ясыйбыз часта. Япмышлар, ну япмышлар это бетене сяңышмы япмышлар. Бездә Алтавыл татарлар Пенская областьта. Вот шунда да япмышны безнең алда япмышлар. Башка ауылда даже белмиләр, япмыш, не япмыш. Бик яратабыз, особенно Равил япмыш ярата инде. Ул япмыш, ничек әйтим, сочный кебектеге үчәткәнде, хартюг ичле. И бик тәмле була. Творог ичле. Творог ичле. Җәймә пешерәбез. Ничек инде Казанда ничек белмим, но бездә җәймә теле, каймак белән. Да, каймак белән. Кайчандыр ашсу сырларын кечкенә Наиләгә әбисе өйрәтеп калдырган. Буыннан буынга күчеп бара алар. Оныклар да гел кул арасында. Алар биктеләп камыр әвәли милли ашлар серләренә төшенә һәм әлбәттә Тенге планета каналы аша баручы спектакльләр, концертлар белән бергә. Тормыш әнә шулай күңелле гөрли. Алар инде белә. Да, Карима, әвәм, Казанмы сиңа? Казан, давай Казанны включай. Яратып багам. Рауил абый һәм Наилә апа икесе дә Мәшәли авылыннан. Инде 47 ел бергә гомер кичерәләр. Рауил абый ғымыр бойы инженер, оннан төрле ұйышмаларда бүлек жетекшісі һәм эшмәкәр болған. Ғымыр-ғымыргә Пенза өлкәсендә узучы милли шараларның иганәшесе. Менің дә би бабаларым тоже біз бір ауылдан, тоже жер белән шөгыльләнгәннәр, ну, крестьянство инде аларда бөтенендә тоже. Динле тырышып эшлиләр, динне югалтмыйлар, бөтенесе динне, бөтенесе нитеп ышанып, дингә ышанып. Торалар инде итәбез. Бик эшчән, бик эшчәннәр. Да, бөтенесе эшлиләр. Безнең авылда, вот, советский у нас вакытында авылда, даже урыс авылына булышала идек. Бізе біз сразу эшлі бітірәбер. Пенза татарларында элек-электен ғадәт.
ғымырлік елдаш етіп, бары тек өз милет кішісін сойлау. Мен бік дағылын, менеке, екі кеев де, екісі де татар. Біз білет татар жас білесе біз. Біз бік дағылын. Чығарзық энциклопедия татар Пензенской области. Вот мы знаем, что без милер. Знаменитые татарлар. Стеллер тугарек, кумуллер кубелек. Балалар һәм оныклар инде үз йортлары белән торсалар да, кичке ашка әти-әни канаты астына сыйыну матур гадәт. Вот кызларыбыз белән татарча сөйләшәбез, сабантуйга йөрибез. Авылларда бик яхшы анда әбиләр, әбиләр алар сөйлиләр татарча. Ну, тырышабыз почаще үз татар малларын күрешергә, общение нитергә, кайдыр мероприятияларга барырга, концертларга. Кубик концерттар бізді Пенза келе Татарстаннан жерчелар. Қара еребіз. Әшікке еребіз. Травихларға. Біз үз тілімізді яратабыз. И тұрышабыз ланарымызға да. Что балларда рэнсен, хоть урыш жерінде тұралар, например, трабыз. Но хотим, что балларда білсенер. Татар үз тіліңні. Үз традициялары қызны, вот как бы тыршабыз үзлеріне пірәмәтші әдәрәтәбіз пішерге, еребіз сабантуйларға еребіз, и тілге татарча сөйлерге енді тыршабыз. Бік вот дос тыргыбыз келі, үз қалғығыбыз білен енді шылай. Сәләтлі кішілер тірлі яқылап сәләтлі. Ә матур кешеләр төрле яклап матур. Житте шәүче татарларыбыз дөрестән дә сыкландырды. Дәүләт Гилзиевларга исәнлек, иминлек, гаилә бәхте теләп кайтып киттек. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Пенза шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Илхам Валиевка 60. Терентий Самин Семенович Мальцев әйткән. Жерінің нұқ яратыра керек деген, жерінің яратмесен екен, жерге бермесен екен, ол сеңа бір нәрсе де бермейшек деген. Бұрынғы бұлғар шәһәршіге нендей сырлар соқлай? Бұл қабірлері қорап, андағы көмілгендерінің социал халетін де біліп бұла. Торш көтеру бүтін кішінен келмеген. Үзінің үш ғамәлләрі білән халық көңілінді ұнытылмас, яқты үз қалдырған кішілер бұла. Бүгінгі сөзібізді әне шундай мүхтәрем затларының бірсі Илхам Ғысманұлы Уәлиев турында. Хәр ішіні бар көңілін, юрәгін беріп үшләгенге көрі нәтижесі де сұқланырлық. Хәр кішінің ең зұр түрәгі ғайлә. Уәлиевлар ғайләсі нәсілі білән келесі видео язмада танышырбыз. Ағаби Осия Пауәлиева юраткан күйін суза. Барбыз бірге жиылғаш, жырлауы да рәхәт де ол. Шыннанда, хәр кішінің ең зур тирәге ғайлә. Енішіңді сені хәр вақыт оңлап, қадірләп ешәуші яқынларың болу ең зур бәхітлерінің бірсі. Уәлиевлар нәсілі Болық Бестәсі районының донлықлы ғайлелерінің бірсі. Чүнки олар район һәм республикада Тұрыш Ғысман деген донын таралған легендар жетекші Ғысман Уәлиевнің нәсілді омшылары. Біз ғайләдә 5 бала туып үстік. Біздің Илхам абай ғайләдә 1-нче бала. Құдай тағала аңына шул тұрмышы шундай буласы болғанға 1-нче бала иттіріп туғандыр енді ол. Біздің ұл барбыз ішінде маяқ, біздің тірегіміз, біздің таянышымыз. Кішкенеден де ол біздің вожак болды. Хәр уақытта бүтін ішіні бізге бөліп береді, шуны тексірейді. Оның кішкенеден ол жетекші боласы белгілі болған көремсің енді. Бізге бәрәңгіні де отарға, міне сеңа ұн боразына, сеңа ұн боразына деп кеш білен қабыл етедірі. Шумбыт мәктебінде оқығанда оқ Илхам Уәлиев тырышлығы, мақсатшан һәм хызмет яратуы белән айырылып тұра. Башқаша болуы мүмкін дә түгел. Тәуге тұрмыш дәрісләрін Илхам Ғысмановичқа нәқ мінә әтисі беріп қалдыра. Тыңғысыз йөрәкле, тәләпшән, әммә үз ішінің шын остасы болған Ғысман аға балаларын хөнәрле булсыннар, бер нинди эштән дә тартынмасыннар дип өйрәтә. Ул вакытта бер генә сигар әле сарыкларыбыз күп инде. Булым бар әле, иртә бар, уйна әле бәрәхәтләнеп дип шулай тырып
акыллы болып, бик тәртипле болып өсті. Хәзір гүл көңілі енді мен әне кейінше де әне мен директор өсті болырмын әлі деп салдарларын социалистік көтеріп солай күлері енді. Мен ағарынды айтты, олым мен айтам, Аллах тағала деп, мен әтейін мен айтам, нендеген әйі, мен солай үшін көрсетті, нендей дәрежелерге мінді деп, солай жуатадыр емінді. Техник училище тәмамлап қойтқаннан соң әтесі Илхамны торалып түшерге жеткен тракторға отырта. Дәрәңгер әт ұраларын шықартты, анан соң енді түрлі процессларына өтәдім тракторда, сварк тракторында, акушниклар білен. Анан соң ұқырға кірдім, институтқа, агрономический факультетқа, шыннап тайынды ол, деген, шын. Аны бітірген кішін де, шын егінші болып шыға, оланы яратырға тиеш, яратмаса шылап болмай, қойт меда қалқызға, қойадыр кете, қойадыр башқа ашпілен шығылдәне. Біз енді шыннап та міне, башта агрономда болдық, Советлар армейсінде де қызмет етіп қайттық. Анан соң енді колхоз председателі әтенің жылларынан кетіп, бәхіт ізіліп, колхоз председателі болып шығадық. Ауылымызда бүтін инфраструктурамыз бар, клубымыз ішілей, кибет, ФАП ішілей, су, водоснабжение, газоснабжение, освещениелар бүтіне бірлер біздің енді моторған ашап келе. Бүгінгінде бұл бүтін инфраструктуралар, бүтін жоларға енді біздің рахметлібіз, біз ауылымыз білен Илхам ауыға енді. Аның күші болмаса, біздің жолар, шол ұтлар, освещениелар бірсі де болмаса енді. Илхам Ғысмановичіні қойдағына үшілесе де йоратып, зұр хүрмет білен іске олалар, шынки бар үшілегені қолығы үшін бұла. Жетекші орынларда шоқты тәжірибе туплағаш, Илхам Валиевна Ақсубай районының бошлығы етіп белгілілер. 9 жылға йоқын жетекшілік ету дәуірінде, ол әлігі районны тез арада олдыңғылар сафына көтере. Илхам Ғысмановичтің енді чырында районның көп өзгерістер. Музейда ғана түгіл енді ол, ауыл қожалығында да, юллар түзі бойынша да, социалды объектілер бойынша да, тереңіз қалдырды. Біз анарға ұлтып кеште Пашудный гражданин деген районы есім бердік, лайықлы есім. Әйтірге керек, біз аны бүгінде ұнатпаймыз, бүгінде бірге іштейміз. Алда да біз ойлайм, дос қалырмыз, бірге іштейміз, іштейміз алда көп әлі. Бик зор рахмет Илхам Ғысмановичқа, ол біздің ауылыны бітінне өзгертті, ол бізге 10 квартир салды, музей үлгертті, юллар салды, сулар кертті, телефоннар ясады, көпірлер салдыртты, бұлар бітінісі де Илхам Ғысманович жетекшілігінде барылған үшілер. Кішкіне сәйде опасы дейлері білен йозарға үйрене, опа қағаз бетіне тұрышып бірінші хәм ең қадірлі сөзлер яза ол. Дәуәтейлері сүйінсін үшін тұрышалар. Илхам Ғысмановичтің бұй оқтан да бәхіті бүтін. Рәмзия Захитовны білен олар үш дейсті елден артық бір сөзді, бір ойда болып ғымыр кешірелер. Әлігі порқанат бәхітлі әни білен әтегіне төгіл. Бүгінгі күнде олар енді ұнықларын сүйіп өстіруші, яратқан дәу әті әм дәу әніде. Илхам ғымен үмшақ күші, ғайлі үшін, намыслы күші, тұрыш күші, білімлі күші, тұғырықлы күші. Илхамна мен шулайтырып, шын иратлар, ға бұлырға тейшілі қас сифатлары аңырға тұпланған мене шылай бейелемін. Туған жанлы, үстерге бек көп шексіз. Шексіз, әйін мұхимы ол қызмет яратушан жер кішісі. Шынлап та енді күші ол жерден келе, жеріні яратмасын жерді әшіліп болмай. Жерінте Сәмин Семенович Мальсов та еткен, жеріні нық яратыра керек деген, жеріні яратмесен екен, жерге бермесен екен, ол сеңа бірнесе де бермейшек деген. Бір-біріңнің аңынап іштеген шырақта, оңышқа ерішірге бұла, аның үшін енді жеріні яратыра керек, жер біләнішілерге керек, оны бір қайшында иқтибарсыз қалдырға ярамын. Хәр ішіні бар көңілің, юрегің беріп ішілегендегіне нәтижесі де сұқланырлық бұла. Жерден топқан бәхітнің келешегі ғымірлі болсын. Роза Диатулина, Тотарлар, Болық Бестесі районы. Топшыруыбыз түрлі сәхифелер білен бойытылған. Шуларының бірсі – тарихи ватан. 2016 елдан бошлап Татарстан, Россия түбекләрі, шит елдердегі татарлар білен бейлі істәліклі ұрыннар, хайкәл, биналар тарихы турында сөйлейбіз. Бүгін әлігі сәхифені бошқа форматта тәғдім етебіз. Сәяхәтібіз Мамадыш районына. Хоннар зираты хәм бұрынғы Бұлғар шәхәршегі білен біз сізіне хәзір таныштырырбыз. Идел бойы Бұлғары 7-13 ғасырларда яшаған дәулет. Заманына көре зур майдан билеген. Бұлғар дәулеті өзінің шәһәрләре білән дан тұтқан. Билер, башқаласы Бұлғар, Алабуға қалалары шундыйлардан. Көп шәһәрләрінің есімләре белгілі дә түгел.
Казан Шалы юлы үстінде Мамадыш районының Орта Кирмен ауылы тау башында орнашқан құрылма кімнің ғана иғтибарын жәліп итмәді екен. Мұнда нәрсе соң деген сұрау көплеріні бұршығандыр. Әбу бүйік Бұлғар дәулетінің тарихи шахаршықларының бірсі. 10-ші ғасыр ақырларында, 11-ші ғасыр башларында барлыққа келген қала бұл. Қашан жемірілген ол. 15-ші ғасыр жоқ мұнда. 14-ші ғасыр материаллары бар, әмі Кирмен қаласының өзінде түгіл. Кирмен бет ол тау башында орнашқан. Ол бүтінгі білен монголларға қадар ешеген шәһәр шик. Кирмен бір шәһәр болған, тау башындағысы аның мына қазір Қазан Кремлі кебек енді нығытылған орыны, һәм тау итәгінде Бұлғар ауылы деп үртәбіз енді біз аны, Кирмен ауылыға деп әмі. Міне анда Алтын Орда шырына қарған материаллар бар. Көресің, ұшқуниклар мұнда келіп, Кирменні яндыралар бит, талап кетелер. Ол алар тау башына мінмегенлер, міне шушы бестені талағанлар болып шығайынды. Бұл орындар бүйік ұзақ уақыт үйренілмәді. Бірінші тапқыр береге 19-шы ғасыр ақырында тарихшы Евпал Соловьев келе. Суғышшы кейімнәрі түрлі шүлмәк ватықларын тауап ала. 1925-ші илда тағын зор археологик ізләнулер өткәрілі. Табылдықлар бұла. Ләкен аларның барсы да Қазанға һәм Мәскәуге ұзатыла. 1995-ші илда Алабуға институтыннан тарихшы Альберт Зөфәрулы Никомаев Кирменчик шәһәре янында студентлары белән қазу эшләрен башлай. Әлеге ізләнулер бүгінгі қадар дәвам етеді. Мамадыш түбәкні үйрену музейі қызметкәрі Гүләндәм Давыдова. Топқан әйбірлерінің бір үлішін бізге Мамадыш музейіна уақытыша беріп тұрдылар. Міне мұнда қой бір әйбірлеріні олып келдік. Түрлі еларға қориялар. 900 ел әлікке езіклері біз бар бізнің. Ташыла білеміз енді пішақ қойырағыш жұлай ұқмынсысы. Мүнгеллік тарихтағы бұ бізнің хатта білесіз мә? Кирменшік болыққа келгенше бұ терелерді фин-угор милетінден қолық ешеген. Міне шулардан қолған сүйеп шлеммелері міне бұлары біздің. Ұғасырлар туфрағы істеліклеріне тиренге көметіра, күзге көрініп ятушы еткерлер де бар. Олы юл аша шул шырға қыраушы Хоннар зираты. Халық тілінде Хоннар зираты деп аталушы әпенде есімі бірінші Бұлғар қабірлігі деп аталған орында тұрабыз. Міне Бұлғар халқының керамик сауытларына қарасақ, аның безеклерінде долқын-долқын рәуші көребіз. Бұл долқын суыны символаштыра. Шынки бұлғар түркі халықлар, ала соны изгі санағанлар. Шыңа көре зиратларыны да тұрғылықлардан, яғни шәхәрчік ауылылардан алар су арқылы салырға тұрышқанлар. Емішті су арқылы нашар рухлар өтіп кірмеген. Шыңа көре міне бұл ханлар зираты біре кірменшік арасында да шушы стиль соқланған. Міне бұл қабірліклері қорап, андағы көмілгендерінің социал халетін де біліп бұла. Тош құйдыру бүтін кішінен келмеген. Береде бір қошанда қозу үшлері башқарылмаған. 19-шы ғасыр ақырында Евпал Соловьев деген тарихшы күзәт ұясы. 28 қабір ташын саны. Бүгін 20 тересі. Біз білгенде енді шолай алар тілесен, оны баталары иқтибар юғы еді. 95-ші елден бізді үшлі башлады Негамайып Альберт Зуфарович. Алабуға ғалимі қабір ташларының шулай атуына ішіп-шіп, аланы ислам қанунлары бойынша орнаштырға тілек білдірді. Әм мұны район хакимиетті құплап қаршы алды. Қабір ташлары көмілі дәрежеде тәртіпке кетіріліп, шардуғанлар құйылды. Оқып болғанларын оқыдылар. Таш жазу ұстаханәләрі Бұлғарда үш күне шәһәрчікте болған деп айтәлер. Кирменчікте, Шәмсуарда, Бұлғарда. Бұл тирәдегі қабір ташлары алар язылғандар Кирменчікте. Бүгін енді шардуғанлар шоқты тұзған, ораларында темірден ішленгенлері бар. Олар түрлі изгілік қылырға тілеген. Нәзір еткен кішілер тарапынан қойылады әңгімедәшіміз. Бұл жерлікке бейтарап болмаушылар 1993-ші елда зиратны құйма білен әйлендіріп алуға дәйіріше. Қазір біз басып тұра тұрған орын зиратның бір үлішігіне. Шынлықта оның майданы көпке зұррақ бола. 1993-ші елда мұна ұзды бет. Қазан Шалды юлы зиратның дүниеге үлеші шулақта жемірліп ташланды. Бұл дазерлар зират басқан әттері бұл астына салып көйділер. Хәм міне яңа трассы салғанда бұй алғыртын түзеттілер, юлын аннан алдылар қазір. Чүнкі ән себебі де бар еді, ол конфигурациясы да бі оңайлы тұғылы еді әнің. Хәм бұл, міне бұл ұрын
аталды халық тілінде «Долина смерти» деп. Шынки мында ойға бір-екі авария болды, хан кіші өлімі білен болды ол. Ринат Хайрулин бұрынғы Бұлғар шәхәршегінің тарихы білен инді шоқтыдан қызықсына. Бұ, еш бұңға топшырылырға тиеш. Оғалимнерге де мүрежағаты бар. Консервацияләндерге тиештерінді ол. Тошыларда бі консервацияләнер, топ-табиғат кішілерді бұзмасын үшін. Не андейшілер бошқарылы менімді. Гүлия Садыкова, Тотарлар, Мамадыш районы. Бүгінгі сіздің білен сау бұлашабыз. Ирдеге де тотарлар топшыруын қорарға ұнытмағыз. Оны Илдар Қиямов алып барашақ. Студия қунағы Әлмәт шәхәрінің Ризаддин Фахриддин есіміндегі Мемориал музей жетекшісі Дилара Ғимранова бұлашақ. Сау бұлығыз.